Киноға билет бір жылда 33%-ке қымбаттады, бірақ бұл көрермендерге кедергі емес, керісінше қазақстандықтар кинотеатрларға жиі баратын болған. Отандық және Голливуд фильмдерін көру қазір қанша тұрады? Қосалқы түсім, кассалық түсім, миллиард теңгеден асқан фильмдермен кино нарығындағы өзге де жаңалықтарды Ғазиза Мұхамеджановадан білейік. Ғазиза, қайырлы кеш. Қайырлы кеш, Жайнагүл. Отандық киноиндустрияда көрсетілген қызметтер 40%-ға өскен, ал табысты туындылар мен кино билеттерінің бағасы жайлы сәлден соң айтып беремін. Армысыздар. В 2023 жылы 70-ден астам кино туынды жарыққа шықты. Олардың 60-тан астамы комедия жанрында. Отбасы ошаққасы деңгейінен әлі де көтерле алмай отырмыз, дейді киносыншы Дана Әмірбекова. Айтуынша, кинотеатрларда әуесқой режиссерлердің туындыларын көрсету әлде қайда тиімді. Ал заң оларда басқа жанрлардағы картиналарды көрсетуге міндеттемейді. Екіншіден, көрермен талғамы өзгерген. Сыншы халықаралық кинофестивальдерде жеңіске жеткен және мемлекеттің қаржысына түсірілген картиналарды үлкен экранда көрсетуге міндеттеу керек деп есептейді. Заң болмағандықтан біз мемлекеттің қаржысына түсірілген туындыларды кәсіппен айналысатын жекеменшік кинотеатр басшыларымен келісе алмай отырмыз. Олар біздің мемлекеттің қолдауымен түсірілген фильмдерді көрсетуге ниеттері де зауқы да жоқ, өкінішке қарай. Оларға әуесқой режиссерлердің түсірілген комедияларын көрсету әлде қайда тиімді, өйткені халық сондай жеңіл желпі, көңіл көтеретін, өте бір терең ойға батырмайтын туындыларды көруге бүгінгі таңда әуес. Мысалы, оңтүстік Кореяда кинотеатрларға отандық туындыларды жоқ дегенде жылдың 70 күнінде көрсету заңмен міндеттелген. Дана Әмірбекова осылай дейді. Қазақстанда да осындай талап қойылса, бюджет есебінен түсірілген туындылардың қайтарымы болар еді. Біздің де кинотеатрларды меніңше заң жүзінде міндеттеу керек. Олай болмаса, мысалы, біздің ақшамыз, мемлекеттің ақшасы жай ғана аспанға ұшып жатыр. 2022 жылы қазақ киносын дамытуға мемлекеттен 5 миллиард қаржы бөлінсе, 2023 жылы 2 миллиардтан сәл астам қаржы бөлінді. Ал соның өтімі қайда? Неге сол ақша қайтып келмейді қазір? Өйткені біз ол фильмдерді түсіреміз, бірақ та прокатқа шығармаймыз. Оларды көрсетудің жалғыз жолы кинотеатрларды заң жүзінде міндеттеу. Киноның билет бағасына тоқталайық. Қазақстанда бұл көрсеткіш бойынша әлемде 99 елдің ішінде 31-ші орында тұр. Ал ТМД елдерінің арасында Армениядан кейінгі 2-ші орында. Әлемдегі ең арзан билет Иран, Сирия және Шри-Ланкада. Ең жоғары баға Швейцария, Дания, Сауд Арабиясында тіркелген. Статистикаға сүйенсек, Қазақстанда бір жылда билет құны 14%-ке қымбаттаған. Өткен жылы кино билеттері орта есеппен 2033 теңге болды. Бір жылда баға Шығыс Қазақстанда 43%-ке, Қызылордада 29% және Абай облысында 25%-ке өскен. Ал солтүстік Қазақстан облысында баға небәрі 3,3%-ке қымбаттаған. Ірі қалалардың ішінде ең қымбат кино билеттері Түркістанда 2700 теңге, ал ең арзаны Қарағандыда 1400 теңге. Десе де, отандық киноиндустрия қаржыдан қағылған жоқ. Керісінше, пандемия кезінен кейін қомақты пайда тапты. 2023-те кассалық түсім бойынша Нұрлан Қоянбаев «Қазақша бизнес Үндістанда» фильмі көш бастап тұр. Бұл кинокартина 1 миллиард 281 миллион теңге жинады. Екінші орында «Хотябов кино 2», оның кассасы 985 миллион теңге, ал «Үздік үштікті маған назар аудар» фильмі түйіндеді. «Жайдарман көңілді тапқырлар клубының жұмысы 818 миллион теңге пайда тапты. Кино нарығындағы соңғы жаңалықтар осы. Жайнагүл, тізгін өзіңізде. Рахмет. Ал біз хабарымызды жалғастырамыз.